Эйр Астана әуе компаниясының нөмірі 128 рейсінің жолаушылары жарақат алды. Күйік шалғандары да бар. Ташкент-Алматы бағытындағы әуе лайнері ұшып келе жатып, турбулентті аймаққа тап болған. Ұшақ Ташкенттен сағат 14:35-те ұшып шығып, Алматыға 16:45-те жетті. Әуе компаниясы таратқан ақпарат бойынша 5 жолаушы зардап шеккен. Олардың 4-еуі ауруханаға жатудан бас тартты. Оларға алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Тек біреуінің омыртқасы сынды деген күдікпен тексеріліп жатыр. Өзбекстан азаматы. Әуе компаниясы өкілінің айтуынша оқиғаның мен-жайы тексерілетін болады. Әуе лайнері Алматыға сағат 16:45-те қонды. Ұшақтың экипажы жолаушыларға алғашқы медициналық көмек көрсетті. Ұшқыштар оқиға туралы әуежай қызметіне хабарлаған. Жедел жәрдем көліктері көмек көрсету үшін әуежайда жолаушыларды күтіп алды. Әуе компаниясы орын алған жағдайға өкінеді және рейс жолаушыларына қолдан келген көмекті көрсетеді. Оқиғаның мән-жайын құзырлы органдар тексеретін болады.